Ассаламу алейкум, Аллах шарты, қайырлы күн, құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем семей бағдарламасы. Біз Лейла әптесіміз екеуміз сәлем семей бағдарламасын бастаймыз. Бүгінгі күн дүйсенбі, аптаның басы. Сіздер үшін осы апта тек қана сәттілікке, береке бірлікке толы болсын. Доброе утро, уважаемые телезрители! Сегодня 13 января, понедельник, начало недели. Желаю вам хорошего начала недели, чтобы эта неделя была насыщенной на хорошие... Да хорошие. Я жақсындерге толы болсын. Я жақсындерге толы болсын. И мы вместе с Куанышем начинаем сегодняшний день вместе с нами. И давайте же для начала узнаем прогноз погоды. 13-ші қаңтарға арналған ауа райына болжам. Қарауылда күн ашық болады, күндіз минус 5, түнде минус 8 градус. Абралда күн бұлтты, күндіз минус 9, түнде минус 10 градус суық. Бесқарағайда күн бұлтты болады деп күтілуде, күндіз минус 8, түнде 11 градус нөлден төмен. Барадулихада қар жауат, күндіз минус 7, түнде 8 градус суық болады. Қалбатауда қар жауат, күндіз минус 4, түнде минус 7 градус. Көкпектіде қар, күндіз минус 6, түнде минус 10 градус. Ұржарда қар жауат, күндіз минус 4, түнде минус 10 градус. Ақсуатта қар жауат деп күтілуде, күндіз минус 9, түнде минус 14 градус суық. Аягөзде қар жауат, күндіз минус 6, түнде минус 12 градус. Курчатовта күн бұлтты, күндіз 8, түнде 14 градус нөлден төмен. Өскеменде қар жауат, күндіз минус 2, түнде 4 градус нөлден төмен. Семейде қар, күндіз минус 7 градус, түнде 9 градус суық. Құрметті көрермендер, бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметіне танысып болдыңыздар. Біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Сөздеріңіз жақсы білесіздер. Биыл айтулы мерекеге толы жыл деп айтуымызға болады. Әл-Фараби бабамыздың 1150 жылдық үлкен көлемде аталып өтілмек. Ассамблеяның құрылғаны 25 жыл, сондай-ақ Хәкім Абай адамзаттың абайы 175 жыл толып отыр. Міне осы бүгінгі біздің тақырыбымыз. Хәкім Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арнамақпыз. Студиямызға келген меймандарыңызбен таныс болыңыздар. Сегодня у нас в гостях специалисты областной универсальной библиотеки имени Абая Кунанбаева Рауан Серікхан и Анар Оспанова. Қайырлы күн, қош келдіңіздер. Енді Абай атамыздың тойын үлкен дайындықтар жасалып жатқан жақсы білеміз. 2019 жылдан бері жасалып жатыр. Жақында ғана еліміздің бас газеті Егемен Қазақстан газетінде президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың мақаласы жарияланған болатын. Абай жайлы жалпы жан-жақты пікірлер білдіріліп жатыр. Осы мақалада Семей қаласы туралы да айтып өткен болатын. Енді бүгін таңда Абай атындағы облыстық әмбебап кітапхана қандай тойға әзірлік жұмыстар атқарып жатыр? Қазіргі таңда біздің кітапханамызда осы жылға байланысты көптеген шаралар белгіленіп отыр. Былайша айтқанда бізде ең басты шара бұл Лондонға саяхат. Біз осы өзіміздің сирек басылым қорындағы кітаптарымызбен әдеби керуенмен барғалы жатырмыз. Сонымен қатар онлайн кездесулер, мысалы осы ақпан айында біздің кітапханамыз Омскінің кітапханасымен Пушкин атындағы онлайн кездесу, олардағы бар мәліметтермен және біздің кітапханамыздағы сирек басылымдар қорындағы Абай мұраларын, Абай оққан кітаптар және Абайдың басқа тілдерге аударылған кітаптарымен мәлімет араластыра онлайн кездесу жүргіземіз. Осы ақпан айына белгіленіп отыр. Енді ол жалпы мәселенің пәлсапасы мында ғой. Бір жарым ғасырлық тарих тегінде жатқан Абай атындағы әмбебап кітапхананың Абай тойынан құр қалмауы ол түсінікті жағдай. Ендеше біздің кітапхананың бір ерекшелігі осы сирек басылымды қордағы Абай заманындағы Абай дүниеден өткеннен кейінгі осы рухани байлықтың қазынасының толып жатқандығы ғой. Мен бұл жайлы кішкене кеңінен апайымыз тоқталып өтеді, Қазанар апайымыз. Ендігі жерде мынау
Ұлы Абайдың 75 жылдық мерейтойы бізде алдағы уақытта үлкен-үлкен керуендер, үлкен-үлкен іссапарлар күтіп тұр. Оның бекітілген әр облыста бізге бекітілген жоспар бойынша тізімдері өзінің шешімдері қабылданып шықты. Енді әлі де өзгерістер болуы мүмкін. Қай жаққа барасыз? Сапар дегенде бұл жерде бір қыдырып, әзірге үлкен сапар анарап айтқандай Лондон. Қай кезде жоспарланып тұр? Негізі Қазанға бару жоспар бар. Лондонға сапар шамасы наурыз айында ғой, деймін. Иә, жалпы енді ол әр айда тізімі қойылған ғой. Бұл жерде күзде көктемде жазда барсақ та айтылу сапар оңды болса болды ғой. Енді жалпы айта кететінде бұл жерде тағы да жоспарлар әлі де өзгеруі мүмкін. Бұл жердегі басты мақсат, былай қарасаңыз, ол жерге барып қыдырып қайту емес, ол жерге барып Абай мұрасын насихаттау, Абай мұрасын осы жас ұрпақ зердесіне бір бекіту, мұра қылу. Бұл біздің де парызымыз, сіздіңдердің де мына қызметкер кез келген шығыс өңірдің, кез келген қазақтың парызы ғой Абайдың мұрасын насихаттау. Сондықтан да біз енді киелі ұлылардың елінде туғаннан кейін, ұлылықтың көшін бастап тұрғаннан кейін, ұлы бір руханияттың көшін бастап тұрғаннан кейін біз әрине жалпы сапар ол әрбір облысқа, біз солтүстікке барамыз Алла жазса, біз батысқа барамыз, біз оңтүстікті аралаймыз. Оның бәрі не үшін? Абайдың осындай қасиетін, ұлылығын, рухани көштің мықты берік екенін бір анықтау ретінде осы бір насихаттау дейміз ба, бір Абайдың ұлылығын таныту былайша айтқанда. Сондай үлкен мақсат, үлкен-үлкен кітап көрмелері бұл жерде, иә. Бұл жерде үлкен-үлкен әдеби рухани кештер, әдеби танымдық кештер, тағылымды кештер, тарихи болмаса сағаттық танымдық кештер, соның барлығы тоғысқан бір арнаға. Енді үлкен жаңа басты байлықтарыңыздың кітап қой бүгін таңда. Осы біздің басты жұмысымыз да сол кітапты насихаттау, осы өзіміздің қорымыздағы басты құндылықтарды жұртшылыққа жеткізу, насихаттауға біздің басты міндетіміз. Бүгінгі студияға үлкен сирек қордағы кездесетін кітаптарды алып келдіңіз, мұрағатта осы туралы айтып өтсеңіз. Біз осы міне 9 қаңтар күні біз сирек басылымдар қорынан кітап көрмесін ұйымдастырған болатынбыз кең көлемде. Сол кітап қорынан енді бізде кітап өте көп, өздеріңіз білесіздер, сирек қор ең ірі кітапханалардың бірі болғандықтан сирек қордың да ірі кең көлемді кітап қоры бізде сақталған. Мұнда мен өздеріңіз көріп отырғандай записки симпатического пододела дейді, географиялық общество, географиялық қоғамның запискалары. Мұнда мысалы мұнда Абай оқыған кітаптарды айтып өтетін болсақ, мысалы өздеріңіз білесіздер, Пушкин, Крылов, Лермонтов, яғни орыс жазушыларының классиктерін, кітаптарын өз қолымен біздің кітапханаға келіп оқыған деген мәлімет бар. Ол абайтанушы ғалымдардың, яғни Коншиннің мәліметтерінен біз біле аламыз. Ол кітаптармен міне танысуларыңызға болады. Біздің қазіргі жағдайда кітапханамызда Абайдың рухани орталығы жұмыс жасайды. Осы кітаптардың барлықтар сол жерде топтастырылған. Сонымен қатар айта кететін болсақ, Абай Құнанбаевтың латын әрпіндегі кітабы біздің кітап қорымызда сақталған, латын әрпінде жазылған. Және қай жылғы шыққан кітаптар бұл? Айтып өтсеңіз жылды. 1939 жылғы кітабы. Ал мына кітап ол 1915 жылғы, бұл сельскохозяйственный обзор дейді, яғни ауыл шаруашылық шолуы, Семей өңіріне байланса ауыл шаруашылық шолуы. Сонымен қатар және мысалы памятная книжка Симпаланская область дейді, яғни бұнда мысалы сол кездерде ол кісіні осы географиялық қоғамға өткізген, сол туралы мәлімет осы жерден алуға, көруге болады. Михаэлистің ұсынысымен ол кісі заң жобасын қабылдаған болатын. Павлодар, Семей, Өскемен уездері мен Шар өзенінің бойында съез өткен. Сонда ол кісі әдет ғұрып заңдарына қаншама өзінің заңын ұсынған болатын, сол заң талқыға түсіп барлығы өткен. Сол туралы да мәлімет осы кітаптарда бізде бар. Енді кейде ойланып қарайсың ғой, бізде Абай атындағы әмбебап кітапханада сирек басылымдық қорда үлкен қор жатыр. Оны кейде біздің жастар қызығушылық көріп танытпай жатады. Сонда бұл ұлылықты кейде тану керек деймін. Абайдың мөрі жатқан, Абайдың саусағы деген, бабамның саусағы деген жерден қалайша былай көріп, қызықтап, бұны ақтарып көрмеске деп ойлаймын да кейде.
қызықтамасқа. Енді мына кейде біздің латын әрпіне көшу мәселесі бойынша да үлкен мәселе қозғалып жатыр және ақырын-ақырын көшіп жатқан сияқтымыз ғой. Енді әлде нәтижесін берер алда уақытта. Сол таза латын әрпінде Абай өлеңдерін латын әрпімен жазылған түп нұсқасын таза өткенде оқып шықсам керемет. На басты қатырып қажет жоқ. Ана әрпін былай қою керек, мынаны былай қою керек деп. Түп нұсқасы осында тұр. Осы мемлекет жариялаған рухани жаңғырудың толыққанды Абайдан алу керек болды. Ол Абаймен рухани жаңғырамыз, Абаймен руханиятты танимыз, ол Абаймен рухани көшті бастаймыз былайша айтқанда. Енді сирек басылымда қорларда жалпы қызығушылық танытып жатқан жандар бар ма? Көріп білгісі келетін. Бар. Сол туралы айтып өтсеңіздер. Мысалы қаншалықты енді және айтып өтсеңіздер әмбебап кітапханада. Бүгінгі кітапхана тек қана кезіндегідей жалпы кітап ұсынатын жалпы оқырмандарды кітаппен қамтамасыз ететін дүние емес. Бүгінде үлкен жұмыстар атқарып жатсыздар жан жақты. Сол туралы айтып өтсеңіздер кітапхананың жұмысы. Бұл кітаптармен қызығушылық танытатын өте андай ғалымдар немесе басқа елдерден келген бізге көптеген ғалымдар мұғалімдер келіп кіріп жатады кітапханамызға және бірінші ретте олар осы сирек басылымдармен танысқылар келеді сондықтан біздің рухани орталықтың да ашылу себебі сол соны ашып сол рухани орталық арқылы біз сол кездегі жауһарларды таныстырамыз көп енді мен мысалы айта кетуіме болады мысалы осы жаз мезгілінде Алматы қаласынан Қазақ ұлттық университетінің мұғалімі келіп осы жауһарлармен өз танысып оның бәрі біздің сайтымызда және соцсеттерде барлығы фотосуреттері мен мәліметтермен жинақталған енді адам баласы әртүрлі келеді ғой кейбір жандар өте қызығушылық танытып тіпті сол кітаптың жанында қонғысы келетін адамдар да бар өйткені оны өресі мықты адам ол санасы терең адам ол кітапты ешқашан кітаптың нанынан кейін нандай қоятын шығар дәрежесінде ал енді қызықпайтын болады енді ол бес саусақ бір дейміз жарайды ол өз алдына әңгіме ғой енді сіз және сұрағыңызды айтып қалдыңыз ғой енді басқа да ауқымды қандай шаралар жүріп жатыр сіздің кітапханасында енді мен айта кетейін облыстық біздің кітапханада облыс әкімінің қолдауымен даниал кенжетайлы ахметтің қолдауымен абай әлемі деген үлкен жоба қолға алынып медеу сәрсеке ағамыз осында бас редактор болып ол кітапқа осы шығыстағы енді танылып келе жатқан ақындарды жазушыларды осы өңірден шыққан шығармашыл иә осы өңірден шыққан ол кісілер мысалы оның басында енді ұлы абай тұруы заңдылық қой ол кітаптың басында абай мұхтар шәкәрімнің шығармалары болып шықты төлеу көбдік деген ақынды көбір жастар танымауы мүмкін сол кісінің шығармалары бекітілді және де осы ол жобаның енді жалпы айта берсең көп ол жобаның міне бүгін биылғы жылы екінші 2018 жылы бірінші жобасы қолға алынса 2019 жылы екінші сериясы болып шықты ал екінші серияда мына кейінгі жастықтың оты жалындап дегеннің ерекшелігі сол биыл жастар жылы аясында осы жас ақындарды насихаттау барысында осы шығыс өңірінен шыққан жас ақындардың өлеңдері түгел дейлік кірді енді 20 жылы тағы да жоспарда бар ма иә 5 жылға жоспарланған 5 жыл қатарынан шығады облыс әкімінің қолдауымен бірігіп атсалысып жатсыздар сіздер иә кітапхана ол мерей қартов ол өзімізден шыққан білесіздер ержан жұмабек дегендер рахмет енді рауан мырза жалпы бүгінгі таңда енді семей руханияттың астанасы деп жатырмыз ғой жақсы ақындарымыз өте көп және өзіңіз де айтып өттіңіз абай әлемі сериясымен біздің жас ақындарымыздың өлеңдері мүмкін бір жинаққа енген болатын деп бүгінгі таңда қаншалықты осы семейдің жастары негізі осы кітапқа құмартып келеді абайға құмартып келеді сол туралы айтып өтсеңіз абайға құмарту деген ол семей жастарында кең семей жастарының семей жас ақындарының ол шоқтығы қашанда биік кешегі абай мектебі салған үлкен сара жол бүгінде өз ізін жоғалтқан емес оны жоққа шығаруға болмайды ендігі жерде енді былай қарасаңыз бұл абай сериясы абай әлемі сериясы бұл жас ақындар үшін үлкен бір серпіліс болды бұл оларға үлкен шабыт алып келді үлкен жігер берді деп санаймын мен өз басым өйткені демеулік керек ақынға ақынға қашанда қолдау керек қой ақынды халық қолдап ақынды қолдамаса ол ақын далада қалады шын айтқанда сондықтан бұл өте үлкен ауқымды күшті дүние болды
ал ендігі жерде алып қарайтын болсақ, осы біздің семейдің бір еңсесі биыл Абай атамыздың 105 жылдығына бір көтеріліп қалатын сияқты сезінем кейде. Енді Абай Мұхтар Шәкәрім тұрған кезде осы үкімет басшылығы болмасын, билік басшылығы болса, семейді жылы суға қолын салып қоюға болады ғой, былайша айтқанда. Енді сондықтан бұл жерде 105 жылдықты Тоқаевтың өзі айтты ғой, ел басшы, қазіргі басшымыз. Бұл жерде бір тойлатып қана қоймай керек. Бұл жердегі жалпы ар жағындағы үлкен саясат мен ойлаймын. Әлеуметтік мәселе, материалдық мәселесі семейдің жақсарама деп бір еңсеміз бір көтереміз ба деген үлкен бір ойдан. Сіздердің кітапханаларыңыз үлкен бір көрме өтіп тұр, осы жайлы айтып өтсеңіз. 9 қаңтар күні және өздеріңіз бизнес сюжеттен көргендей кітапханамызда Абай мерзімді басылымдар беттерінде аясында Абайдың асыл қазынасы деген кітап көрмесі өткен болатын. Ол кітап көрмеде осы міне және біз өздеріңізге әкеліп ұсынып отырған кітаптардан және тағы да басқа кітаптардан ұсынылған болатын. Мұнда бұл көрменің мақсаты және осы Абай мұрасын, Абай оқыған кітаптарды жұртшылыққа таныстыру және өткен жас ұрпақты Абай қазынасымен таныстырып, соларға отансүйгіштікке тәрбиелеу болатын. Және осы көрмеден және айтып өтетін болсақ, мысалы бастауыш білім Семей қаласында бастауыш білім бөлімі ұйымдастырылып, осы салада әр мысалы Абай көптеген педколледж ашылды мысалы, бастауыш білімдер оқу орындары ашылған болатын. Сол оқу орындарының ашылуына осындай байлар немесе және сондай қоғам ақшасы бар адамдар өз үлестерін қосқан болатын. Мұнда осында осы кітаптан біз бұнда 3 теңге 3 рубль дейді кезінде. Сонда Абай және оның ұлдары Ақылбай және Мағауия өз қаражаттарын қосып осы демеушілік жасаған. Көмектескен екен. Енді бұл жерде Абай мұрасы адамзаттың асыл қазынасы деп өзі атай тіп тұр былайша айтқанда. Енді былай қараңыздаршы, Абай атындағы театр болмасын, Абай атындағы кітапхана болмасын, Абай құрметіне ескерткіштер болмасын. Бұл Абайға деген құрметтің бір парасы ғана. Ал кешегі шараны қарап отырсақ, Абайды құрметтеу үшін, Абайдың ұлылығын тану үшін қаншама жастардың көзінде оты бар жалындаған жігерлі жастардың отын көрдік бізгеше. Зиялы қауым өкілдерінің өзі ентігіп аяғын басса да келіп жетті алғашқы осы 105 жылдық алғашқы көрменің ашылу ретінде, тойдың бастауы ретінде сол руханияттың үлкен бір қорынан бастап отырмыз былайша айтқанда. Тарихтан келе жатырмыз біз мына тойдың басын, керуеннің көшін былайша айтқанда. Жалпы қор қалай толтырылады? Жиі кітап әкеп тұра ма? Және кім жиі кітаптарды алып келеді? Сол туралы айтып берсеңіз. Мысалы біздің кітапхана ең алғаш ашылған жылы және айтып отырмыз тарихқа үңілсек 1883 жылы ең арғас іргетасы қаланған болатын жәнегі жер аударушылардың көмегімен. Ол кезде бізде кітапханамызда 274 дана ғана кітап болып 130 оқырманы болған. Ал қазіргі таңда біздің кітап қорымыз 280 мыңнан астам кітаптармен толықтырылған. Оның ішінде яғни тек қана кітап емес, мерзімді басылымдар беттері 1931 жылдан бастап бізде мерзімді басылымдар сақталған. Сонымен қатар кітап қоры өте бай, өзіңіз білесіздер, ең ірі кітапханалардың бірі болып саналады Қазақстан бойынша. Онда қазір 280 мыңнан астам бізде кітап қоры жинақталған. Ол госзакупкамен келеді. Немесе адамдар сыйға тартатын, в основном, енді көбінде бізде кітап қоры бөлінген қаражат бойынша бізге бөлініп үлестіріліп тұрады. Және бізге келіп түскен кітаптар, мысалы және Абай әлемі сериясымен шыққан кітаптарды біздің кітапханаға келіп, біз және оларды аудан кітапханаларына бөлеміз. Жалпы сіздердің кітапханаларыңызда ең көп сұранысқа ие қандай кітаптар, сол туралы айтып өтсеңіз. Ең көп сұранысқа ие әр адамның өз талғамы бар. Сол себепті талғамға байланысты оқиды. Қазір жастар да көп оқиды. Біреулер айтып жатады ғой, кітапханада ешқандай жұмыс жоқ деген сияқты, жастар кітап оқымайды деп. Ол дегеніміз енді бәрі жастарға тас лақтыруға болмайды. Мысалы оқитын да жастар бар. Бар. Және айтып өткендей, жас ақындардың да өлеңдерін оқып қызығушылық танытып жатқан өте жас жеткіншектеріміз көп. Сонымен қатар
детективтар, фантастикалар оқырылады, және өзіміздің осы классик, қазақ классиктерінің да кітаптары көп сұранысқа ие. Және олар жаңартылып, қазір толықтырылып отыр. Барлық, мысалы, Міржақып Дулатовтың болсын, немесе Абай Құнанбаевтың болсын, әр ақын жазушымыздың кітаптары өңделіп, жаңадан шығып, оқырманға ұсынылып отыр. Ол кітаптардың бәрі біздің кітапханамыздың қорында сақталған, және бар, әрі тегін қызмет жасаймыз. Өзі қарап отырсаң, заманына қарай адамы дейді ғой. Қазақ ақпараттың заманы бір кез келген нәрсе бір құнсызданып қалатын, тез құнсызданып қалатын бір жылдан бір алапат, бір замана қарқыны керемет кезең ғой. Енді жастарды кейде былай сырттан, сырт көзбен қарап отырсаң, қазіргі кітаптардан осы тренингті, бизнес бастау дейміз ба, сондай дүниелерді іздейтіндер көбейіп барады. Ақша табудың жолын іздейтін, байығысы келетін жастардың, иә? Байығысында кітап бар ғой енді, қаншама кітаптар. Сондайдың жолдарын ба, мүмкін психологиялық тұрғыдан психологиялық кітаптар қаншама, сондай дүниені іздейтін жастар көп қазір. Богатый папа, бедный папа деген соларына кітап, Киосакидің кітабын сонда көп сұрайды. Енді алтын уақыттарыңызды бөліп студиямызға келгендеріңізге алғысым шексіз. Хакім Абайдың тойы бүкіл жалғыз Семейдің, бүкіл қазақтың тойы деп білеміз. Көрермендерге айтар қандай тілегіңіз бар, Анар ханым, өзіңізді мақсатыңыз? Енді бәрімізге тас құлаған жерін ауыр дейді ғой, бұл біздің өлкемізде өтетін болғандықтан, енді бұл тойды бәріміз бір кісідей атқаруымызға міндеттіміз. Енді сіздерге көтеріңкі көңіл күй сыйлаймыз, және бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Шахандай сіздің қандай тілегіңіз? Алаштың аманатына қалғансын, Абайдың атамыздың 105 жылдық мерейтойы баршамызға қайырлы болсын. Қазақтың даласында бақ береке ырыс кетпесін. Пайым парасаттарыңыз мол болсын. Жігерлі жастарымыз көп болсын. Заман тыныш болсын, ел аман болсын. Аман болайық. Көп рахмет. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Жалпы бір кісідей барлығымыз жұдырық болып жұмылып, Хакім Абайдың тойын кең көлемде атап өтуге атсалар деп тілегіміз келеді. Еңбектеріңіз жемісті.